Assalomu alaykum uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Assalomu alaykum aqsaqallar, atallar, aqjavloqlar, anaqallar. Mana bugun Allohning nazari tushgan Qallikul rayoni Oltinkul ilatında Baxtibay ağamız bilen Tazagul apamızın şangarağında köpten kütülgen şadiyana toylardın guvasımız. Hürmetli Baxtibay ağamız bilen Tazagul apamız perzenti Armanbekti üylendirip şangarağına kamuna da kelin sürüp usunday bir ajayıp Safir restoranga dasturxan jayıp jaslar toyin berip atır. Toylar toylar qulasın. Qosulup atırgan kelin kewler baxtlı bolsun. Bul zaman bir bağı bolsan nur zaman, bul zamanda öskenime her zaman Armanbek kamunanın baxt toyinda qani dostlar oynap kulik bir zaman. Hemmemiz ornumuzdan turayık, basımızı yesikke burayık, şafalakta soğayık. Bugünkü kişimizi kahramanları Armanbek Kamunan'ı kutup alayık. Marhamat! Ya! Şafalak kayda! Yesil mi yata! Vahit! Hoş emez şafalaklar! Ha! Hay şu kayda! Mağdurdaktın kudret kışın el dile ben dile Jastın tabıstırgan jüreğin Jastık jalın asıl arman ak niyet Bağıt ceylan bu sınıf dur güldere Koyuz gündür tatlı gündür tatlı gündür Şaşılmayla şat Şakülündür En salayık bir bileyik bir bileyik Şarıktasın şatlığındır şatlığındır Toy üstünde tatlı gündür tatlı gündür Tatlı gündür Şaşılmayla şakülündür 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 En salayık bir bileyik bir bileyik Bir bileyik Şarıktasın şatlığındır şatlığındır Bir kertanın kula şakalı ömürge Ortamızda orta uan Uanış bir şatlık urnap kümülge Toylamakka keldi bugün köp kavam Toy üstünde tatlı gündür tatlı gündür Rahmet Şaşı bayla şatlı Bugünkü kişimizin şarkın şulduzları Armanbek Kamunağa kol şafalak Koşumetler kayda Zamanın biz verimiz zamanlas. Toyga kel kurbuğru da savullas. Kel kelinşik törümüzden varınlal. Bakıt bolup aramızga arallas. Toy kudanın gazinesi. Ona bereller bir bendesi. Toyga gelgen kalayı kutlu bolsun toylarınız. Jeney bolsun toylarınız degimiz kep kaladı. Bugünkü sonday bir aşayıp şadiyana toylarımızı. Ak tilek ak patiyaları menen aşıp bir üçün ortamızga. Kosul batırgan kelin kevlerimizden atanaları. Baktıbay ağamız benen Tazagül apamız ortağa şakramız. Kuda kuda kayımız Yusuf ağamız benen Hürliman apamız ortağa şakramız. Jaslarının morunduk atayınası Bayrambay ağamız benen Firuza apalarımız ortamızga mırat etemiz Marhamat Atatalgan atanalar kuda kuda kaylar Morunduk ata morunduk apalar Marhamat Yo Atanalar morunduk atayınalar marhamat gelinizler Kuda kuda kaylar Kudaga yapamız kayda. Rahmet. Awelen bar assalamu aleykum hürmetli toy qatnasuvchilari. Assalamu aleykum hürmetli atanalar, hürmetli quda quda qaylar, baslab atırgan şadiyana toylarımız oŋ bolsun, qosılıp atırgan kelin kewler baxtlı bolsun, ortadagı altın köpür bekken bolsun deymiz. Ul perzentin quwanışın toyqanan, qız perzentin bartpırar bayqalan, jaqsı perzent Ömrünün mazmunu kartayganda jasartatın kaytadan. Toy kudanın gazinesi, one bererler bir bendesi, toyga gelgen kalayık, kutlu bolsun toylarınız, jene bolsun toylarınız. Toy desi kuba şubalar, toy desi kuba şubalar, toyda jürgen kudalar, kız alıp kız berisken, bugünkü usunda şadiyana toylarga, bizim Baxtibay ağam menen kuşak aşa körisken. Toyumuzun adolu mimanı, Kımbatlı konağı toyhanamızın bas kudası Yusuf ağa hoş gelipsiz. Hoş geldin mimanım,
сапа келіпсіз. Бархамат, қосылып атырған келін кеулерге, келген меймандарға той тілегіңізді білдіреміз. Өле бар, ассалам алейкум, құрметті қонақлар. Бақтыбай құдағымыз, таза құдағай. Тойларыңыз оң болсын. Бе қара. Тойларыңыз оң болсын. Жасарыңыз бақытлы болсын. Өздері өліп өссін. Елімізге үлкен белгілі шаңырақ болсын. Олар жеті бірмәрте оң болсын, жасаңыз бақытты болсын. Жоқ дейін болсын. Шапалақ қайда? Шапалақ ұрған ұрғанысанның шаңырағында той боғай. Шапалақ ұрмай отырған ұрғанысанның шаңырағында ауыз ашар боғай. Шапалақ ұрған ұрғанысанның шаңырағында нұр түскөй. Шапалақ ұрмай отырған ұрғанысанның шаңырағында ұры түскөй. Шапалақ ұрған ұрғанысанның хайалылар иман боғай. Шапалақ ұрмай отырған ұрғанысанның хайалылар сиған боғай деп қойсын. Сонша шапалақ ұрып отырайық та ағайындарым. Әкем әкем дегізген, әкем әкем дегізген, жілік майын жегізген, айнан айын әкемнен ау құрбым менен тең жүргізген деп. Құрметті біздің Арманбектің әкесі Бақтыбай аға, тойлар оң болсын, балалар бақытлы болсын, ажайып тілек болсын. Олады мінеке алды менен сол Аллаға мың қатыла шүкір осы күнге жеткергеніне, мына перзенттердің бақытлы болсын, өніп өссін өздерінен. Не қыл дейміз, мына ағайын туған құрбы құрдас бәріне де сол рахмет біздерді сыйлап келгеніне. Жасар бақытлы болсын, сол тойла тойла құрласын сол. Бақтыбай ағамыздың пәтпешкілері қайда? Рахмет. Тойға келген тойшы қауым, сіздерден бір ілтимас, әмеміз оң қолды көтерейік. Көтерін. Кімді кім оң қолын жоғарыға көтермесе, сол адамның қолтығы жыртық болады айтайын. Енді екінші қолдан жоғарыға көтерін. Келін кеулер бір өмірге бақытлы болсын дегенде бір шапалақ болсын қане. Рахмет. Осындай тойлар біздердің ам шаңыраққа несіп етсін дегенлерім бір шапалақ болсын. Тойдан қайтарсын, $100 тауып алайық дегенлерім бір шапалақ болсын. Қыламни Бақтыбайдың тойы өзі өзін жоқ кетсін дегенлерім бір шапалақ болсын. Қызы бар шаңырақ, пайызы бір бақ. Қызларсыз өмірде жанар машырақ. Ол ана, ол жолдас, ол өмір гүлі. Сонлықтан қызын сыйлар, мәрт қарақалпақ. Гүл болмаса, жердің сәні болмайды. Ғаз болмаса, көлдің сәні болмайды. Сау болың елімнің қыз жауаллары, қыз болмаса, елдің сәні болмайды. Құрлы манапа, ауқатың ащы болса, дұздан көресің. Аяғың тайып жығылса, мұздан көресің. Қартайған шағында рахатты қыздан көресің. Алла талам ұл перзент берсе, маңайынан несібесін шашып береді. Алла талам қыз перзент берсе, жәннәттің есігін ашып береді. Бала бітіп біна болды анаға, ай жүзлері алтыннан һәм зияда, 9 ай, 9 күн болып ұяда. Бұл дүнияға келтірген мехрибан ана. Тойларымыз оң болсын, рахмет. Ассалам алейкум, құрметті қонақларым. Не бүгін сіздің күйеу баламыз бен қызымыздың өміріндегі ең бір қуанышты күн. Екі жасқа бақыт тілеймін. Қатарының алды болсын, денелері сау болсын. Сіздерге де келін оң болсын, ақылыңыздың өмір жасы ұзақ болсын. Сұлардың жақсы күлерін көру біздерге несіп еткен Құдайым. Рахмет, әме менің қызымды, күйеу баламды сыйлап келген құрметті қонақларға. Құрлыман апамызға да бір қолдау қуаттап қошемет ұрып қоямыз. Өзің дуа болсаң табысларыма, басыма таш қылып жүрейін ана. Анам анам дегізген, ақ сүт беріп емізген, айнан айын анамнан ау түн ұйқысын төрт бөліп алтын бесік тебіреткен. Хей ана білемен тілегім десең, бәрхама менің жүрегім десең, сен қандай жақсы көретін болсаң мені, мен хам сондай жақсы көремен сені. Арманбек, анаң бұл қабан, жаныңнан кешсең де анаңнан кешпе. 9 ай, 9 күн, 9 сағат, 9 минут,
9 секунд құрсағында көтеріп, түнді түндімей, күнді күндімей, алақанда аймалап, Арманбекті ұсындай дәрежеге жеткерген анасы Тазагүл апамызға бір қол шапалақ қошеметтер болсын. Жаным ана. Ассалам алейкум, мейірімділер. Байымна мен бүгін балам Арманбек келім қамына. Мына өміріңіздегі ең қуанышты күндердің бірі бақыттыңызға кеп қалған екенбіз. Құдайым, бақытлы болың, өмірлі шүбірлі болың. Құдайым, осы Қарақалпақстанда ең бір белгілі шаңырақтардың бірі болып жетісің. Бақытлы болың балаларым. Шапалақтар болсын ағайындар. Баракелді. Елде абыройлы адам деп Арманбек пен коммунаға мұрындыққа тейіні сайлаған. Ол қызын жұбып оларды шадлы тойда тойлаған. Жастардың мұрындыққа тейінесі Байрамбай аға, Фируза апа, ассаламу алейкум. Жастарымыз бақытты болсын, тойлар оң болсын. Сәл жақынырақ келіңіз. Мархамат. Ал біріншіден қалайық, ассаламу алейкум. Сол барша келгендерге рахмет. Тойымызға сыйлап келіп жатыр. Сол баршаға рахмет. Мына баламыз бен қызымыз қуанып жатырмыз. Қызлы болдық, балалы болдық деп. Сол тойлар оң болсын. Балаларымыз бақытты болсын. Сол өз өзіне көбейіп сол тойынан той болып жалғаса берсін. Тойда қуанышты көрсін, нәсіп етсін. Қуанышта көрсе берейік. Ассалам алейкум, құрметті меймандар. Бүгінгі себепшіміз осы. Бүгінгі күнді жартып тұрған баламыз, қызымыз. Бақытлы болсын, өміріңізде бір мәрте болатын бақыт тойыңыз құтлы болсын. Құдайым, бір өмір бақытлы болың. Сен дүниедағы мен бақытлыман деген семьяларым сіздерге хауыз етіп жасасын. Бақытлы болын. Рахмет, шапалақлар болсын ағайындар. Енді осы жерде үзірлі болсын. Ақ жаулықлы, ақ шашлы апамыз бар Құсайт. Алдымызда аман болсын, өмір жасы ұзақ болсын, әжеміздің апамыздың жасын берсін, жолын берсін деп Сарыгүл апамыз ортаға шақырып жатырмыз. Марқұмат Сарыгүл апамыз ортаға алып келейік қане. Музыкалары менен, қошамет, қолдау-қолдауы менен. Сарыгүл апа! Ей, сары қыз, бізге көңіл аударыңыз. Ей, сары қыз, сары қыз, сары қыз. Ей, сары қыз, бізге көңіл аударыңыз. Ей, сары қыз, сары қыз, сары қыз. Ей, саған барам, сенден хабар жоқ қой. Салам, менен салам, мені сен алма. Рахмет! Рахмет, әже. Негізі бұлардан бұрын айтыңыз керек еді сіз. Дұрыс па? Енді мен өзірлі сұраймын, кешірім сұраймын. Алдыңызда бас иемін, жаным, ана жаным, мехрибаным. Раушан апамыз ба? Раушан апамыз әм келсін, мархамат қана. Раушан апа, музыкалары менен қана кетті. Hacı anamızdıydı. Hacı mamamız. Ravşan apa. Sınmaydı şangıtkan balalık şağın. Yeglenmez, yeglenmez vakit kasağı. Бақтыбай ағамыздың әжепасы Шынар апамыздан келсін. Шынар әжепасы қайда? Мархамат келіңіз. Ой, бәрі келді. Рахмет. Үйінінде ақшаулығы, беккем елі, саулығы көбейе берсін мұндан да ақлығы менен шаулығы. Үйіміздің төріне жарасатығынам аналары, жақсылыққа шақырып, бақыратығынам аналары. Қарисі бар, үйдің пәрисі бар.
anası var adam hiçbir kartaymaydı dedi. Sargül apa toylar on olsun. Balları baktılı olsun Ravşan apa. Hoş gelipsiniz. Kademler gögül bitsin Şınar apa. Sizden hem şanarak olsun da toylar nesip etsin. Bir jahsizlik olsun marhamat. Assalamu aleyküm. Mina toy katnası uçları. Benim mina aklım Arman Bey. Kelin kamunanın ömründeki bir mertebe bulatıgın bir kuanşıl toyuna jinalı botırken biz. Kudayım. Жаслар бақытлы болсын, қосылған менен қоса қарсын, өбірлі шүбірлі болыпсы, еліне елеулі, қалқына қалеулі, үлкен бір шаңырақ болсын. Сол екі жаққа теңдей қызметлері бұйырсын. Сол жас үлкенлер алдыларында аман болып, бар құлаушылардың тойын, алдағы қызықларын көру несібе де берсін. Тойларыңыз тойғаласын. Шапалақлар болсын әне, ғой бәрекелді. Және де той тілегімізді, тойымыздың мейманы Hürmetli Hacı anamız, Hacı mamamız Ravşan apa, assalamu aleyküm. Toylar gong olsun, hoş gelipsiz. Sizin yolunuz tübersin. Hemmemiz gidi nesip etsin. Bugünkü kosul batırgan kelin kevilerge, kelge mimallarga özünüzden acayip toyana şadina tileğinizi bildiremiz. Assalamu aleyküm. Bugünkü mına baht toyuna jinalı oturgan kalayık. Mına kosul batırgan iki jasımsın. Allah'ım bahtlı etsin. Тақтылы етсін, дәулетлі етсін, еш шамалы көрмесін, қоса ғарғай. Мына ата енесінің, Хүрліманның, Юсіптің жүзін жерге қаратпайтындай, со келін болсын қызымыз. Күйеу баламыз біздердің жүзімізді жерге қаратпайтындай күйеу бала болсын, несіп етсін. Осы дәргайда, осы ел атта той беріп жатыр, халықты жинап жатыр, азалы бері һәмме халық. Сондай жақсы тілектер адреслеріне айтылып отырды. Хәммесі қабыл болғай Құдайым. Осы тілек білдірген барша инсанларға рахметлерімізді айтамыз, шүкірлер болсын. Осындай дидар естіп, сіздерді көріп, көрісіп отырмыз халықпенен. Құдайым, екі жасымыз бақытлы болып, қызметлері бұйырсын ата-анасына. Өздерінен өніп өссін, қоса қарсын. Ең жақсы атақлы со шаңырақ болып жетсе берсін Құдайым. Ата-анасын қажыға жіберетіндей, умраға жіберетіндей перзентлер болсын. Осы отырған халықтың хәммесінің салық салиха перзентлер дүнияға келе берсін. Сол ата-анасына қызмет қылатындай, сол хажыға, умраға жіберетіндей перзентлер бола берген Құдайым. Хәмменің перзентлері бақытлы болсын Құдайым. Тойларыңыз тойларға ұласа берсін Құдайым. Рахмет. Шапалақлар болсын. Саламат қылаймыз. Абырайға бел буысқан. Абырайға бел буысқан біздің Бақтыбай ағамыз менен туысқан. Хәммеге де дерегі туысқан ғой бізге керегі дейді. Хүрметлі Бақтыбай ағамыздың туысқаны, хүрметлі ажапамыз Шынар апа, тойлар оң болсын. Перзентлер бақытлы болсын. Хош келіпсіз. Рахмат. Ассаламу алейкум, хүрметлі той меймандары, ағайын туысқанлар. Бүгін Інім Бақытбай менен келінім Тазагүлдің шаңырағында үлкен шадияна той, балалары Арманбек менен коммунаның бақыт тойы. Құдайым той тойға ласқай, жасларымыз бақытлы болсын. Сұншама ата-анасының сұнша минетлерін ақлағандай ұл перзент боп жетілскей, алдында үлкен биік шаңырақ болғай, өніп өскей, күні менінге нешеден бері айтылып жатқан тілектердің бәрі қабыл болғай. Барсақ келсек, хәмме шаңыраққа тойға барғаймыз. Ең жаман күндеріміз осындай тойлар бола бергей. Мына қызметте жүргендерге де хәммесіне рахмет. Құда-құдағайлар со қатынасыңыз мәңгі болсын. Хәмеше бауыр болып қатынасып жүргейміз. Екі жақтың со қызығын көре бергейміз. Біздер куасы болып, тілектес болып жүргейміз. Бақытлы болың Арманбек. Рахмет. Ата-аналар сәл жақынырақ келіңіз. Мына қапыбетке қарап кетіп баратырмыз әзір. Тілекті айтып-айтып қашып кеткендей болып тұрмыз әзір. Айтылған тілекілеріңіз періштенің оң құлағына шалынып, Алла Тағаламыздың дәргайында қабыл болсын. Өмірдің шатлығын, кеуілдің хақлығын, жүректің пәкілігін тілеймін. Ілайым көргеніңіз той болсын, жегеніңіз қой болсын, құдалығыңыз мәңгілік болсын, перзенттер бір өмірге бақытлы болсын дейміз. Бақтыбек аға, Юсіп аға, бір гәп бар. Екі құдағайдан көп нәрсе шешіледі. Дұрыс па? Кел екеуіңіз. Екеуіңіз келіңдер мен. Аға, сіздер тұра беріңіз. Құрлыман апа, балаларың бір өмірге бақытлы болуды қалейсіз бе? Ауа. Сіз не? Ауа. Ауыз біршілікілі болуды қалейсіз бе? Ауа. Сіз не? Ауа.
Көп балалардың әжелері болуды қалайсыз бе? Ауа. Сіз не? Ауа. Олай болса, екеуіңіздің тыныш жүрің. Екеуіңіз тыныш болсаңыз, главный мына екеуі тыныш. Оннан кейін ана келін күйеулердің пішігіне біреу піш демейді айтайын. Екеуіңіз жақсылап бір-біріңізге қарап алың. Ұсла құдағайыңның қолынан. Екі қолынан ұсла. Екі қолынан ұсла. Қаттыға ұсла. Ал мен емес құдағайың. Мынау ғой, мынаны қараса. Аз бір-бірімізге ант береміз аз. Құрметті Құрлиман құдағай. Балаларымыз үшін бүгіннен бастап ұрыспаймыз, қағыспаймыз, дәкенсе құда-құдағай боламыз деп ант бересіз бе? Ауа. Шапалақлар болсын. Рахмет. Енді сіз ама әзір. Дәкен ешті тазагіл құдағай. Мен хан балаларым үшін ұрыспаймын, қағыспаймын. Балаларым бақытлы болса болды. Бүгіннен бастап қызыма звонок ете бермеймін. Қолымды бұлғап шақыра бермеймін. Қыз менікі емес, сенікі. Балаларым бақытлы болса болды деп ант беремін. Ант беремін. Шапалақтар болсын. Қошаметтер болсын. Құдағайыңды бауырыңа бас. Құшақла. Құданды құшақла, бауырыңа бас. Әне. Рахмет. Постоянно сөйт құшақлашып жүре берін құда қалайса. Құдағыңыз мәңгілік болсын. Енді келін күйеулерді барып құтлықлап, мына сауға саламларды тапсырамыз. Тойдың көркі подаркі, шайдың көркі забаркі, трактордың көркі сәләркі, жайдың көркі мәләркі дейді. Мархамат музыкалар мінен кетті! Әуде! Жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай, әттен сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай, әттең сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша, тұр бойыңа сенің бейін жараса, кел қарындас кел билейік оңаша. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша, тұр бойыңа сенің бейін жараса, кел билейік оңаша. Аналар естелікке сүретке түсіп болғаннан соң ешкім ешаққа кетіп қалмасын. Әзір торт жеу мәресімі бар. Келін кеулеріміз, ата-аналарымызға тортларымызды жегіздіріп қоямыз. Тойымыздың басламасын мазалы-мазалы тортларменен бастаймыз әзіздер. Әзір Сафир ресторанымыздың ажайып шаққан официант қыз жігітлеріміз
таяр тұртты. Естелікке сүретке түсіп болғаннан соң, сауға саламларымызды тапсырып, келін-кеулерді құтылып болғаннан соң, ажайып тортларымызды келін-кеулердің алдына апарып қоямыз әзіздер. Мархамат фотографлар, болдық ба? Сүретке түсіріп болдық ба? Болдық ба сүрет көтсіп, Афисан, қыз жігіттеріміз, тортларымыз тайын болса, келін-кеудің алдына тортларымыз апарып қояйық. Міне қазір құрметлі коммунаның әжепалары, жеңгелері, алтын сақиналарын келін-кеулерге сауға ретінде тақ қойып атырыпты, оң болсын дейміз әзіздер. Естелікке сүрет көтсіп алайық, жайғасып отырып алыңыздар меймандарды. Тойларымыз оң болсын дейміз, тойлар-тойлар құласын дейміз, қосылып отырған келін-кеулеріміз бір өмірге бақытлы болсын деп қаламыз. Енді мына ортада жүрген кішкентай балаларыңызды, қызларыңызды алып отырын ілтимас сіздерден. Аяқтың астында қалып қоймасын, мамашалар, папалары, мамалары ілтимас сіздерден. Балаларыңызды, қызларыңызды алын. Шаққалласай фотограф жігіттеріміз, кетіп қалмаймыз, Тазагүл апа. Тазагүл апа, тұрың орындарыңызда. Бақтыбай аға, келің Берман. Бақтыбай аға, Берман келеміз, әзір торт жеу мәресімі бар. Бақтыбай аға келеміз. Құрметлі Юсуф аға, Хүрлиман апа, келің Берман. Берман келейік. Хүрлиман апа, келіңіз. Бақтыбай аға, келіңіз. Мархамат музыкалары менен тортларымыз тайын болса, тортларды алып келеміз ғане. Әкелеміз тортты. Мархамат, келін-кеу, тортларды кесеміз. Әзір мұна дайылар кәттай тоқтап тұрып, сауғалар тапсырамыз әзір. Бәлгім кешігіп таптым, бәлгім өз уақытында. Жүрегім нездесе, өзіңнен таптым да. Сол үшін, сол үшін жаныңда маң. Күнім жоқ, өзіңді сағынбаға. Дүнияларға, сені дүнияларға. Мархамат келіңіздер, құрметті Арманбек коммуна. Енді құрметті Арманбек өмірде бақытлы, бай, ешкімнен кем болмай жасағын келсе, әкеңді разы қыл, әкеңнің дуасын ал, әкеңнің дуасы оқжайдың оғынан бұрын барып қабыл болады екен дейді. Соның үшін тортыңды әкеңнен бастасын. Әкем асқар тауым дейді. Мархамат, қол шапалақлар болсын әсізді. Менің әкем, менің әкем, ең жақсы адам. Рахмет. Юсуф аға, қыз бала үйдің қонағы. Дұрыс ба? Осы дәрежеге өсірдіңіз, тәрбиеладыңыз, ілім бердіңіз, білім бердіңіз. Енді бұл қызымыз Бақтыбай ағаға аманат болып есапланады. Енді Бақтыбайдың қызы болып есапланады. Соның үшін коммуна атамыздан бастаймыз. Мархамат, қол шапалақлар. Әруазды үйреткен палапанына, жүрегі бір ұман мехерге толы.
Бір өмір тербетіп алақанымда Көклерге көтерген анамның қолы Парвазды үйреткен балапанына Келін, келін, келін. Енді анаң жәннәтің Егер жәннәтті қалесең дейді, жәннәттің кілтін тау. Жәннәттің кілтін қаяғыңнан табасаң, анаңның табанының астынан табасаң. О анаңды да разы қыл, анаңның дуасын ал. Сені ұсуаққа шеген мазалы затлар мені тойдырды. Нан мені қантты араластырып, аузыңа салды. Енді қайтар дүния, сен анаңа сондай мазалы затларды бересең. Мархамат, қол шапа. Қошаметлер болсын әзіздер. Шәмен гүллерінін берсем қолына. Дүния шадлықларын жайсын. Келіңіз коммуна. Мархамат, саламатлық лейміз. Әр бір жылағаның үшін Бұл дүнияға келгенің үшін Мені деп қайғырып жүрсен бүгін Мінеттармын сізге ана жан Рахмет, рахмет, әкем сізге рахмет Рахмет, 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 анам сізге рахмет Рахмет, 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 әкем сізге рахмет Рахмет, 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 анам сізге рахмет Ой, бәрекелді! Енді мына ата-аналар, құда қалесі ақлықларының амаларына Торт жүу несіп етсін, ә? Бәрекелді, сол күлілерге жеткерсін. Мархамат, келеміз. Енді, келін кеу, ұсы тортымызды бір-бірімізге жегіздіреміз. Әләйім, тормысыңыз торттай мазалы, торттай шірелі, бауырсақтай майлы болсын. Мархамат, қол шапалақ. Рахмет. Ата-аналар отыруға рұқсат береміз. Отыруға рұқсат. Мархамат, коммунаң дайлары алып келген алтын сақиналар болса тапсырып, естелікке суретке түсе беріңіздер. Музыкаларым міне. Диджи Джоха. Джоха Диджи. Мені ойландырар сенің қырарың. Яқында сені құшақтадым мен. Шекті ернінен сұялмадым мен Көзім жауын қалар Ана, ана ұлым Мені ойландырар сенің қар Қиялымда сені құшақтадым мен Шекті ернінен сұялмадым мен Сұялмадым мен Мұна, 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 мұна Күнде, күнде күшенді сұрап тұрай Мұна, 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 мұна Құлайым достыңнан сұрайым Рахмет! Енді міне, құрметлі, Арманбектің жораллары болса әлтімас етеміз, ұстолымыздың үстінде тұрған шампанды ашып береміз, бір-біріге сөзді айтпайық батырып, ұсы тойды өткерейік қатырып, қосық айтып аяқ ойын ойын алысын, қане кетсін, шампан тұғылары аталып дейді, шампанды ашамыз, рөмкілерге құямыз, Тағыма қайтатын, лен тағиятығын қарындасыларымыз болса келсін. Мархамат қане. Шампанды ашып жібереміз, шампанды ашатын жігіттеріміз болса, шампанды ашып жіберейік, әй, барма!
Şampanda aşın şampandı, şampandı. Şampanda çay. Arman Bektin joralları. Открывает двери без ключа. На телека царанча. Стал богаче даже богача. Раскидался как, раскидался как Джеки Чан. Как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Рахмет. Тахмаг айтаман, лента кияман деген кишкене карындасларымыз болса, мархамат келисин. Бар ма? Кишкене карындасларымыз. Кел, кел, кел. Эң чыаным дип мияка кеп тур. Кел. Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Румкаларды колларга беремиз энди. Келин кеудүн колларына беремиз румкаларды. Азыр мына кишкене карындасыбыз бүгүн ажыгасы менен кишесин кутуклап кояды. Атың ким? Бибинар. Неше ишлесең? Бүнче. Ой, бу бүтүрүн деп турган экенсиң го, я? Тахмак айтабыз. Тахмак. Кананас. Кандай эди тахмагы? Айтчы бериң, ай. О, мына мамасы билмейди го мынаны. Мугалими кайда? Айт. Kalemlerin içinde kızıl kalem çırağıyla, cigitlerin içinde benim ağam çırağıyla, hapa bulman cengecen siz ondan da çırağıyla. Bana ne yapıyorsun ben? Oğa ne kadar mı içsen? Kalemlerin içinde kızıl kalem çırağıyla, cigitlerin içinde benim ağam çırağıyla, hapa bulman cengecen siz ondan da çırağıyla. Ey canım dedi. Şafalaklar bozun gene. Paladis. Kettiga. Oyna paramız. Oh! Landışı. Adışı. Ya badaru vam lili. Şoltiye başlaya sini. Ya badaru vam ramaşki. Ya kulke. И Наташке. Я подарю вам все цветы. Навсегда. Рахмет. Келинки отурга рухсат. Арманбек коммуна отурга рухсат этем. Жан-жараңды ендейме, жар болуды қаламайсың мендейге. Сонда сенің махаббаттың болуға материалдық жағдайым келмейме. Әстейдім мен байдың қызы байғанна, мен жердемін сен деп көңіл айрама. Қарабайым отбасында ер жеткен, шаруаның баласымын жайғанна. Ақырман айдан бейік айданна, бақытыңды байлығы үшін байлама. Мен ауылда тұрғым келеді өзіңмен, ал сенің ше қалағаның қайала. Бар адамдай жүрмін әлі көңіліңді таба алмай. Болмасам да сен іздеген бай адам болғаным жетпейді ме саған бай. Естейдім мен байдың қызы байғанна, мен жердемін сені көңіл айрама. Қарабайым отбасында ер жеткен, шаруаның баласымын жайғанна. Ағарманна айдан бейік айданна, бақытыңды байлық үшін байлама. Мен ауылда тұрғым келеді өзіңмен, ал сенің ше қалағаның қайғала. Kızsan canana, yürekke otlar salanda. Yegana kızsan yegana, yalan bu sözler yalanda.
da kuşlar uçadı. Yarım burnumdan kucadı. Yanımda ayday nurlanıp yürekke mihrin saçadı. Балқия, құпаша билейікші кел бір партия. Бақытты болуыңа мен
Айхан және ойын сауыққаны соң өттіреміз. Қайыр ағамыздың жездесінің құрметіне ол адыр. Мұрындық атасы Байрам ағамыздың атынан үшілі қосқыларымыз болады. Мархамат, мұрындық атасы Байрам ағамыздың атынан ешамыз. Hey! Қызым жонтар, ана қарын, мені ойландырар сенің қарарын. Яқында сені құшақтадым мен, шетті ернінен сүйелмадым мен. Күздің жауын бар, ана-ана ауын,
Seni huylandırar senin karın. Kıyağımda seni şahladım ben. Yedi yerinden suyalmadım ben. Suyalmadım ben. Mana mana ay, mana mana ay. Günde günde pişenden suratıray. Mana mana ay, mana mana ay. Kulayım dostumdan suratıray. Sezimlerim yele, yele bayağıday. Sulu sağ canım sende bayağıday. Kıyağımda seni kuşakladım ben. Yedi yerden suyalmadım ben. Sezimlerim yele, yele bayağıday. Bayram burada başlasın arkadaşlar. Uylarımda seni kuşakladım ben. Yedi yerden suyalmadım ben. Suyalmadım ben. Mına mına ay. Mına mına ay. Günde günde pişenden suratıray. Mına mına ay. Mına mına ay. Gülayım dostumdan suratıray. Mına mına ay, mına mına ay. Gülayım dostumdan suratıray. Mına mına ay, mına mına ay. Günde günde kişenden suratıray. Mına mına ay, mına mına ay. Gülayım dostumdan suratıray. Utmay utmay nakması, küydü kanca kançası. Saçımdan kör başını, sen bulmasan başkası, sen bulmasan başkası.
xumarım. Şərab sədə. Davam etdirəmiz. Kenici kommunanın ağası Bahadır ağamızın soruları bu işə marhaman. Hey! Bahadır ağasına atına. Hey! Kurdum qaldım hayrana. Məkrim canlana ey yara. Turan kullandım zili. Oxşattın mı cayrana? Aşıqlar kolaylangan, zoluqtın sen qaylardan. Qaray qoysan qayarman, qaramasan uyranman. Aşıqlar kolaylangan, yoluqtın sen qaylardan. Bahadır ağasına atınan işan. Qaramasan bayranman. Kurdum kaldım hayrana, Məkkar jandan ayara. Turan kullandu zili, şabıskan sen şayranna. Gördüğü kaldım hayrana. Məkrim canlana ey yara. Turan yelinin şox qəzi. Oxşadın mı ceyrana? Bahadır ağasına ata. Tavuz kusay tavlangan. Yalşıksız baylangan. Hayran hayran hayranım. Şülde şüzgir jiranan. Toğuz kuşlay tavlanğan. Hayalım yipsiz baylanğan. Hayran hayran hayranım. Aşıksan ney heyara. Kurdum kaldım hayrana. Məkkar jandan ayara. Turan kullandu zili. Şabıskan sen şayranna. Gördüğü kaldım hayrana. Məkrim canlana ayara. Kurdum kaldım hayrana, Məkkar jandan ayara. Turan kullandu zili, şabıskan sen şayranna. Gördüğü kaldım hayrana, Məkrim canlana ayara. Turan yelinin şox qəzi, oxşattın mı cayrana? Жақпады бәлкім, жуабы жоқсыз ме? Өзіңді бұнша құлаздарға салдың. Сол назың менен жүректе қалдың. Келай ләбілер қайман, қара көздер жайна. Көрі көзің қуансын, білім ортада ойна. Келай ләбілер қайман, қара көздер жайна. Көрі көзің қуансын, білім ортада ойна. Опа! Давам еттіреміз және де. Жездесі Қайырбек ағамыз атынан болады бақалар. Мен сені түнде емес күнде. Қайырбек жездесі. Ядымда саңау сені ұмыт алмайман. Сағынсам көр алмасам қалай шыдайман. Қалай қалай шыдайман. Қалай қалай шыдайман. Мен сені түнде емес күнде ұлайман. Ядымда саңау сені ұмыт алмайман. Жаныңа бар алмасам, қасыңа бар алмасам қалай шыдайман. Жасымызда бұра жерге жетіп қалды. Ах, менің жаным. Қазақстан Асияға кетіп қалды. Мені тасап шетелерге кетіп қалды. Жасымызда бұра жерге жетіп қалды. Ах, менің ярым. Ах, менің ярым. Thank you.
büyük kişiyiz de sanata inşallah. Айтпасам болмай тұрау сағынғанымды Жүрегің сезіп жүрау яман сағынды Сәлемім айтып барар адам табылды Жүрек жүрек сағынды, жүрек жүрек сағынды Айтпасам болмай тұрау сағынғанымды Жүрегім сезіп тұрау яман сағынды Сәлемім айтып барын, сол ярға айтып барын Жүрек сағынды, жүрек жүрек сағынды Жасымызда мұра жерге жетіп қалды Ах мені ярым, ах мені жаным Қазағыстан Асияға кетіп қалды Мені тасап шетелерге кетіп қалды Жасымызда мұра жерге жетіп қалды Ах мені ярым, ах мені ярым Саламат осылар, және де ойызақларыңыз дауырым етеміз Енді ортамызға Қарақалпақ эстрада жұлдызы өзінің жолына Өзінің стиліне ие жас талант иесі Ильхам Жолдасбаев бір қол шапалақ. Ассалаумалейкум. Айын ойбай. Тойларың мүбарек болсын, тойларыңыз тойлар қоласын. Арманбек достымыздың құрметіне келіп тұрмыз. Баршаңызды ортаға ойын зауқ қонат етеміз ағай. Тойларың мүбарек болсын. Қайдағы мұхаббат, неткен мұхаббат. Біз пақырды тастап кеткен мұхаббат. Ол қызлар әрман еткен мұхаббат Жігітің жет алмай кеткен мұхаббат Жора жолдастар елшіңіз Өзіңсіз тар-тар дүния-дүниялар Өзіңсіз яурын қина-қиналар Дәртімді айтсам тыңлар тәриялар Бірінші мұхаббат саған арналар Өзіңсіз тар-тар дүния-дүниялар Өзіңсіз яурын қина-қиналар Дәртімді айтсам тыңлар тәриялар Бірінші мұхаббат саған арналар Қайдағы мұхаббат, неткен мұхаббат Біз пақырды тастап кеткен мұхаббат Сұлулар арман еткен мұхаббат Жігітің жет алмай кеткен мұхаббат Су ағар салма салмада Сен ойлап көзде жасым қалмаған Қосығым кеткенше саған жеткенше Бұрынғы мұхаббат саған арналған су ағар салма салмада Сен ойлап көзде жасым қалмаған Бұл қосық кеткенше саған жеткенше Бұрынғы мұхаббат саған арналған Қайдағы мұхаббат, неткен мұхаббат Біз пақырды тастап кеткен мұхаббат Сұлулар арман еткен мұхаббат Жігітің жет алмай кеткен мұхаббат Жорық жолдастар елшамыз, ойлар мұғарай қосын ағай Жастарымыз бақытты болсын Рахмет, және дәжайып қосыларымызды рәметеміз марқамат Ал алтын көлі елшамыз той-тойдай болсын ағайын Жастар бақытты болсын Жігіт қызды ұнатар, ұнатар Қыз жігітті жылатар, жылатар Ашылмағым пақырды, пақырды Күлін құратар Аққан дария асы Сұл қия басы Қалсылмасын мұхаббат Жетер мұхаббат Сені іздеп ауылдан ұлаттым ай-ай Жүрегім ау мен сені ұнаттым ай-ай
мухаббат айтайын да айтайын өзім қолдан ұшырдым өзім алып қайтайын Йош! Шап! Шап! Ал жеңгелер ұшамыз Алыс алыс қалаңыз Ярды қайдан табамыз Жетелеген арманға Қоса барамыз Аққан дария асын Сұлу қия басын Талсылмасын мұхаббат Жетер мұхаббат Өзім қолдан ұшырдым, өзім алып қайтайын Сені іздеп ауылдан ұлақтым ай-ай Жүрегім ау мен сені ұнаттым ай-ай Қалсылмасын мұхаббат айтайын да айтайын Өзім қолдан ұшырдым, өзім алып қайтайын Арманның достары қайда? Ха, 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 йош! Жеңгелер ұшамыз бір қазақшадан болсын ағайын Жастар бақты болсын Саламат болсулар, рахмет.
Oturup alınızlar, oyunu ayaklarınızı dert görmesin. Barakalda gassabıt gassaz. Toyumuz yaksı bu ötübatır. Kostümesin. Toy bosa Harmanbek'tin toyunda bosun deyimiz azizler. Yenide janada toyumuz pozitivini, aktif, yaksı bol ötü uşun. Yenide Victorina show prizde oylarımız bar. Менің қасыма жүрегіндің оты бар, шоғы бар, үйінді өшпейдіғін тоғы бар. Құрметлі Арманбектің женгесіменен коммунаның женгесін ортаға мұрат етеміз. Мархамат келіңіздер. Арманбектің женгесі коммунаның женгесі. Арманбектің жеңгесі, коммунаның жеңгесі қайда? Барма! О, коммунаның жеңгесі кеатыр міне. Арманбектің жеңгесі қайда? Рахмет. Арманбектің жеңгесі қайда? Коммунаның жеңгесі келді міне. Арманбек жеңген қайда? Жеңге қайда жеңге? Әй. Бар ма? Қайықта? Өкейсеш? Мұна сөйле тауып жүр құмыналар. Мұна коммунаның жеңгесі келді. Арманбектің жеңгесі ме? Баяғыда біздердің әкеміз қалпағын қисайып қатты дейтін еді, сіздің орамалыңыз қисайып қатты ғой. Бермен қараң, атыңыз кім? Гүлзада. Гүлзада. Бала тәріп, қыз тәріп? Қыз тәріп. Қыздың аты кім? Айта алмаймын. Не болады? Бекешім. Атыңыз кім? Халипа. Бала тәріп, қыз тәріп? Бала тәріп. Баланың несі? Жеңгесі тай. Аты кім? Мен бе. Яқ, ананың. Өзі кімнің тойына келгеніңізді білесіз бе? Кел, жақынар кел, мына ортаға келің, ортаға келің, ортаға келің. Әзір ойнап жарысамыз. Кімнің ойыны сұлу жақсы шықса, сол ойыннан қалады. О, кімнің ойыны ойынша емес болса, сол ойынды тәрк етеді. Тайынсыз ба? Тайын. Сіз тайынсыз ба? Тайынмын. Вы готова? Да. Вы готова? Да. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Поехали, музыка! Жібер! Қара! О! Ойна жүшіп санатын күнәтіні көрсетіп Дәурадагі бәрчәні жан тіліні ейнәтіп Аланызар қалбына Шаршама тек шаршама Аяқ қолың талса да Жолғынып бір бейлейік шаң шығарып ортада Рахмет, кіше Сен мұна тойға, мұна тойға бір зорлап әкелді ме дедім? Біздер күтемен деп шаршығым Рахмет, отыра ғой Гүлзада мен ойнап шарсатым бар ма? Әзір Гүлзада бір күн өлі қылды Кім бар? Арманбек тәріпте кім бар? Бір күн өл болды. Кім бар? Мен не білдім, ешкім шықпайды ғой. Өзі кім бар? Ай, ойнап жарысатын бар ма? Сіз ба? Қайта білдім. Ортаны жарып кеткен. Атыңыз кім? Наргиза. Наргиза. Бала тәріп, қыз тәріп? Бала тәріп. Баланың несі? Екі өті әріп. Ой, молодец, кетті қана. Музыка! Жіберіл. Шама аяқ қолың талса да Жолғынып бейлейік шаң шығарып ортада Шаршамай, шаршамай аяқ қолың талса да Жолғынып бір бейлейік шаң шығарып ортада Уанайық бүгін тек көңілді мұн күйресін Қаш жігітке күлім деп жігіт қызды сүйресін Көңіліңді байқайын, әнді шырға байдайын, бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін. Рахмет, рахмет, кіше, сау болыңыз. Рахмет, отырғар ұлсат. Мархамат,
Al, Nergize men oynap jarsatın barma. Kim bar? Kim bar? Wo, ke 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 ke. Kel. Kelsiş. Taza gül apa kurdaslar mı? Toylap geldiniz be. Ava. Atınız kim? Baht. Baht. Bahtlı bu kaysan. Nergize Proti Baht. Kette. Oha! Rahmet, Nergize, otura koyun. Jene bir ümit bergende, Bakhtı hazır, şaşım çulayın gelip durasın. Kim var Bakhtı'nı oynayıp jarasasın var mı? Keliniz, kelin. Ağam, ne hikayet yok mu? Ne hikayet yok mu? Oy, oy, oy! Kız bitmek bitti kımarım. Toktat bir iş bereket tap koysan. Çoka! Tişte şok açtı olayım. Adın 10 minut. Atınız kim? Gülhan. Gülhan? Yusuf'tun kurdası mı? Kimden? Yusuf'tun. He, Yusuf'tun kurdası Gülhan. Kişi, siz minerge oynağa geldiniz. Ava. Tübülüsü gemiz. Ava. Hazır mına tübülüsüyün de bu geldiniz de az bir ördüne. He. Ava. Ha, birme gel ay. Dur minerde. Gülhan Proti Bakhtı Ketti Muzika. Lazım. Ola. Herkesi dayan. Hoppa. Bir menden ayırdım şükür mınav huanış doyumdum koduk dağa gelip durgandım akbun iki gün kopun iki gün fırbularım da var aktam ittigin nır dam ittigin kas kaslarım da var akbakit binin kokbakit binin kaşım Rahmet bol gözlerin sübasın. Gözlerin sübasın. Gözlerin sübasın. Mana tömende qoğuslardan uyatıp otura qoş. Al, kim bar endi Gülhan men oynap jarsaman degen. A otur. Kel, kel, mena kel. Mena kel, kel. Kel. A atınız kim? Sarbnaz. Sarbnaz. Полный ма? Полный, полный жібере бер дейді. Сәрбіназ Проти Гүлхан, поехали музыка! Байлық сенің жан-жараңды емдейме, жар болуды қаламайсың мендейге, сонда сенің махаббаттың болуға материалық жағдайым келмейме. Әстейдім мен байдың қызы бар. Ой, қайда! Мен сенің көңіл айрама, қарабайым отбасында ер жеткен. Басымын жайғанна, ақырман айдан дейік айданна Бақытыңды байлығы үшін байлама Мен ауында тұрғым келеді өзіңмен Қазының шек қалаған Аяқ кейм шешім Мә білем, тоғайдың арасында жүріпсі мен, не білем көтім ау? Я? Сәрбіназ, сен онда емес едің қо. Отыра қо. Не біле бұл теппе қойнап жүргенде жалаң аяқ. Ал, кім бар енді? Әзір екіден өлі. Гүлхан молодец. Кім бар және? Гүлдара! Гүлдара! Менен салам, мені сен алдама. Барам десем барам, сүйдім сен. Ой, үш қана! Кімдір? Жарым деп күлмарам. Күндей саған барам Опа! Сенден хабар жоқ қой Салам менен салам Мені сен алдама Барам десем барам Сүйдім сені күлнарам О, күлнар еуш! Ауылыңа барып күнде қайтаман Табамадым неге сені жойтаман Енді саған қандай қосып айтаман Айтаман Рахмет! Рахмет! Маған не ондай қыласақ? Тоқтат тұршай! Қан жіберші!
Rahmet otur. Al kel birman Gülnara. Gülnara birman gel. Gülnara gel. Al kim var Gülnara'mı oynap jar satın. Kel birman. 74'ler 100'tin kurdaslari de. 74'ler deydi. 74'ler 100'tin kurdaslari. Kim var? Barma. Eşkim duğu jetpey atmadı men ya. Al al kerek bolsa eşkim duğu jetpey atır deydi. Ne degen maskaraçılık mınau. Kel ay. Barma oynap jar. O ana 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 kızlar getir ana. O anu anu anma kalıp ketsin. Kim var? Kelin birman. Oturuş. Şağağı oynağanın. Kel. Kel, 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 kel. Al. Atınız kim? Gülmira. Gülmira. Gülmira Protip Gülnara. Ketti. O. Davay. Hii. Hoppa. Hoppa! Sıdır! Hoppa! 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 Let's go! Everybody! Men dinleyin ben anı oynayın! Karı gülleri! Ho! Deep in my heart there's a fire, a burning heart. Alo, assalamu aleyküm, şillik anama? Bilmeyin ben mi? Yeki jili palatadan kaçıp etken oynayam jürüm. Şabalakları bosu Gülnara'ga. Malatsı. Gülmira keliniz. Al, yendi kimnin duğu jetet Gülmira menin? Kel. Kim bar? Kim bar, kim bar? Jaan oynayıp otursuz. He, o malatsız, malatsız. Atınız kim? Zülfiye. Zülfiye Şipa, assalamu aleyküm. Toylarım bulsun. Al Zülfiye abamız bile Gülmira. Ketti müzika. Oh! Ahey! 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 Kuş kılat ayra diye taşta kılıp kalma. Stop, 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 stop. Oğlum bunu niye yapıyorsun lan? Ya otur lan ayakta var. Oyunda bize vermeyin. Otur! Gelin bize gel. Gelin bize. Gelin, gelin. Kim var? Kim var? Oh, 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 oh. Gel, gel şimdi ben. Gel. Vay, vay. Buna Zülfiye'ye doğun jetti mi senin? O, kelinim. Kelinim? Hazır ki kelinleri. Apam deyip yürgen yok hazır. Apam demeydi. Apam demeydi, aytaydı. Bizim üyde de birevi var. Apam deyip yürgen yok ol. Atınız kim? Ulbike. Ulbike! Protip! Zülfiye, kelini hem kaynapası. Birinci mertu gördüm, kelinin kaynapasının aldığı sekirip jürgen. Kettik müzika! Сегодня вечером болады пати. Нарыгын типы носили, кызыл жасыл, түрлі лосин. Жүргіктерден біздің қалыспауда, үстінде пиджак. Ұлбеке ёш! Миллионды бәрі жас мені кәрі. О! Дар жатуновтың әні, жалпыраған жар сол кездің сәні. Ауызда қып-қызыл виноның дәмі. Оп! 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 Сау бол, мархамат Ульбике, отырып алыңыз. Зүлфия келің, Зүлфия келеміз. Енді Зүлфияның қасына қалеуші төрт қыз келсін енді. Төрт қыз келеміз, бар ма? Төрт қыз келейік, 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 келейік. Маладес, біреу. Және, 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 және. Екеу, үшеу. Кел бір қыз, маладес, бесеу. Болды, болды, болды. Жайылып тұрамыз, жайылып тұрамыз, жайылып тұрамыз, жайылып тұрамыз, жайылып, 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 жайылып. Молодец, молодец, молодец. Және бір қыз келсін енді. Және бір қыз. Бір девушка. Бір девушка. Олар, ау, абайлы анау құлатып аларсың. О, не біле оның? Каналға лақтырайын деп жүр ғұмырым. Ал, енді бір шартымыз бір стульчиктен тауып келеміз. Стульчик. Марғамат, кеттік әлі. Стульчик. Давай, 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 давай. Каптан нағаямыз, каптан нағаямыз. Молодец, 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 ой, молодец. Сүлшікте отырың енді, отырамыз, әркім өзіңіз сүлшікінде отырады.
Her kim uzun sul çıkındı oturadı. Her kim oturadı, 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 oturadı. Yende iki şartım, sen sırnı telefon top kaytamız. Sen sırnı telefon, davay, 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 davay. Şimdi arafa, otur, otur, otur. Otur. Bana kişkentay balar kızlar kaşın bulay. Kaşın yendi. Oturamız. Al oyunumuzun adı selfie. Men toyxanada bar narsenin aytaman. Birge sürütkü tüsüp oturu gerek. En kengi kegen adam oyundan şıkıp dedi. Sürütkü tüsüsüzler jugurup gelip orında oturup kalıp gerek. En kengi kegen adam oyundan şıkıp dedi. Men usu toyxanada bar narsenin aytaman. Birge sürütkü tüsüp bilesizler. Tayın ba? Тайм босак баслаймыз азыр. Начинаем викторина. Бер, екі, сары шашладан мен сүрекке түсіп қайтамыз. Кеттік ал. Сары шашлы. Отыр, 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 отыр. Орында отыр, орында отыр. Отыр, отыр. Еңкенге келген адам ойын. Болды, болды, болды. Ay, kaş, kaş, kaş. Serbi kaş. Serbi kaş. Na, otur. Sen yenkeyin geldin. Yenkeyin kekegen adam oyundan şıkadı dedim. Otura koy son. Al, yegin şartım. Menden baska şaşı yok adamın sürütkü tüsüp kaytamız. Kettik al. Şaşı yok adam müzika. Kateşlerim lingirdi. Darbızları turp lingirdi. Tugistu kosta kelin derdi medlina. Medlina bizde toylar. Міне, нормальный, нормальный, нормальный. Көзінде ашкей бар адамы сүрітке түсеміз. Кеттік ай, ашкей бар. До свидания. Міне, кішкентай балалар, отыра қойын. Отырың бар. Давай. Аузында сартысы бар адамы сүрітке түсеміз. Сартысы бар. Мұрты бар адамы сүрет көсеміз. Мұрты бар, мұрты бар, мұрты бар. Қапыра шымкен көшедегі шаравара бәрі күшеттен бізді шеттендеп, как өте шүрділді. Әй, бер қара бұл қапыра шымкен көшедегі шаравара бәрі күшеттен бізді шеттендеп. Отыр, отыр, отыр. Қане, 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 қане. Түстіме қане. Қане, қане. Түспей қаған шанс бар, шанс бар. Рахмет. Сен не қып жүрсің? Не қып жүрсің? Мынаң тренер сен бе, не білем? Қане, түспей қаған уақыт бар, уақыт бар. Бол! Бол! Тугисту коста келіңдер де медлина. Медлина! Рахмет. Отыр, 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 шеш! Тайын ба? Мұрты бар адамын сүретке түсік ба? Бір, екі, кетті! Құрты бар адам менен! Ойнап айтаман! Шығырып бар адам сол. Атыңыз кім? Ақсүңгүл. Бүгінгі конкурсымыздың жеңімпазы Ақсүңгүл! Келіңдер ме, бізді әкші. Рахмет, рахмет. Бірінші орын, екінші орынға қол шапалақ қошеметлер болсын ағайындар. Рахмет, сау болыңыз, саламат болыңыздар. Әжайып бүгінгі міне викторинамыздың позитивный, активный қатынасқан Ақсүңгүл Зүлфияға қол шапалақ қошеметлер болсын ағайындар. Ортаның кең қылып ашамыз. Қоңсылардан ба? Зүлфия. Қоңсылар, сау болыңыздар. Молодец. Мына сөлшікті алып қоямыз. Тойлар оң болсын дейміз. Енді тойымыздың әділі меймандары һәммеміз ортаны ашайық. Hemmemiz ordumuzga oturayık. Tört köz tüöz balığında bugünkü keşemizin baktılı jaslar kelin kev Armanbek Kamuna kelinizler kelin kev valizin tam aşalayık azizler. Marakamar kelimiz gana keşemizin şarkın şulduzları bugünkü keşemizin baktılı kelin kevleri şarkın şulduzları keşemizin acayip juflukları Armanbek Kamuna'ga kol şafalaklar.
Рахмет. Енді қазір Арманбек коммуна. Келінкі вальске түспестен алдын. Love story тамашалаймыз. Мухаббат тарихын тамашалаймыз. Әммеміз орнымызда отырамыз. Келінкі өмдерді тұрамыз. Мархабат. Тыққатты мониторға қаратамыз. Мухаббат тарихын тамашалаймыз. Қол шапалақ, қошаметтер болсын. Мархабат. Губы сладкие, как мед, растопили в сердце лед, и во мне теперь живет любовь. До рассвета полчаса, пробуждаюсь от сна. Шапалахла! Хочу медлер босса! Проснулась, но... Чуха! Телефон! История! Между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя я до луны и обратно. Красивая история. Между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя я до луны и обратно. Твои райские глаза словно птицы в небесах. Я лечу за ними сам по небу. Я в тебя одну влюблен, этим чувством окрылен. А может это просто сон, мы только наяву. Красивая история, между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя я до луны и обратно. Красивая история, между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя я до луны и обратно. Шапалақлар болса, қошемет қайда? Красивая история, и между нами все так невероятно. Красивая, ты судьба моя. Фотограф, рахмет, шапалақлар болсын. Қошемет қайда? Мухаббат тарихы. Мархамат Арманбек коммуна, келіңіз. Бүгінгі кешеміздің бақытлы жастары, қуанышты қуанышқа бөліп отырған тойханамыздың гүзал келін күйеулері. Арманбек коммуна, мен қасыма келіңіздер. Мархамат. Міне, бүгінгі кешеміздің бақытлы жастары, қуанышты қуанышқа бөліп отырған тойханамыздың гүзалы келін кеулері. Арманбек коммуна. Ата-аналарымызға, ағайын туғанларымызға, сізді құрметіңізге деп келген бәрше тойханамыздың әжейіп инсанларына өзіңіздің той тілегімізді білдіреміз. Мархамат Арманбек. Бізді құрметтеп келген әмеге рахмет. Сіздердің үйлеріңізге де осындай жақсы тойға барайық. Бізді осы күнге жеткізіп, осы дәрежеге жеткізген ата-анамызға бірінші рахметтерді айтамыз. Өзімізге алғысымызды айтамыз. Алдымызда сау аман болып жүрсін. Баршаңызға рахмет сыйлап келгендер. О, қошеме шапалақ бар ма? Рахмет. Міне, өзінің ақлипасы менен осында Сафир ресторанын бізде тұрған біздің Арманбектің өмірлік жолдасы құрметлі коммунадан естеміз. Мархамат. Әуелім бар хәмеге, ассаламу алейкум. Қызметте жүрген хәме ағайын туғаларға рахмет айтаман. Атанама, ата-енеме, хәмеге рахмет. Қошеме шапалақлар болсын әне.
Арманбек Камуна, сіздің шаңырағыңызға айтылған тілектер періштенің оң құлағына шалынып Алла Тағаламыздың дәрігайында қабыл болсын. Бақтымызға Бақтыбай ағамыз бенен Тазагүл апамыз, ата-аналарымыз сау болсын. Етеклері ақлық, шаулық, қулыққа тола берсін. Өмірдің шадлығын, кеуілдің хақлығын, жүректің пәкілігін, мұхаббаттың мәңгілігін тілеймін. Арманбек, қолыңа қондырған бақыт құсын мәңгілік болсын. Шаңыраққа ауыз біршілік берекет тілейміз. Бақытлы болғайсылар, тойларың оң болсын, дағалесе бесік тойларыға, шашу тойларға келу бәршемізге несіп етсін. Бүгін сіздің қызметіңізді болған Қоңырат қаласында жайласқан Сафир ресторанымызға, Сафир ресторанымыздың администраторларына, диджей, әмде бүгінгі күнді, ертеңгі күнгі тарих қылып қалдыратын камера жігіттерімізге, фотограф жігіттерімізге, қала берді официант қыз жігіттерімізге өз миннеттаршылығымызды білдіреміз. Тойлар оң болсын деп, келін кеу вәлесін бір әдетеміз. Мархамат! Дюня, ты моя алем, ведь с тобою так прекрасен алем. Ты моя дюня, ты моя алем, ведь с тобою так прекрасен алем. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моё счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моё счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. Nasin el dunya, nasin iran. Dawi bin habib yasin walak ali kalam. Lawlaf el dunya, lawlaf el alam. Mish mumkin zay gharam khinta alay gharam. Lawawlak wani bahibak, el hub swi alayk. لو سنيا ببيد ومك برغى مشتل عليك دوي من نغلك ويايا دوي من ودب خويا دولا مشاق مليا لو ولك وني بحبك الخب شوي عليك لو سنيا ببيد ومك برغى مشتل عليك دوي من نغلك ويايا دوي من ودب حوايا تولى نشاط ملايا Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. لو ولك وني بحبك الخب شوي عليك لو سنيا ببيد ونك برغى مشتل عليك داوبنا غلك ويايا داوبنا ودب حوايا داولا نشغ ملايا Күлді жүрсе екі аққу сыңсып бәрін таласады. Бұл дүниеді әммен әрсе шуы мене жарасады. Жұптылығыңыз мәңгі болсын. Еді бәрші меймалыларды ойын зауқарға мұрат етеміз. Мархамат! Исі ағамыздың бажасы Сапарбай ағамыздың атынан ойын зауқарды давам етеміз. Мархамат! Салам, менен салам. Арманбек, сен алдыма. Арманбек, барам десем барам. Сүйдім сені, күлнарам. Ей, жаным деп күлнарам. Қандай саған барам. Сенден хабар жоқ қой. Салам, менен салам. Мені сен алдыма. Барам десем барам. Сүйдім сені, күлнарам. Ауылыңа барып күнде қайтама. Табамын. Сұрағымыздың бажасы
Arman Bektin şorası Batır Bektin atınan devam ettiniz Arman. Batır Bek şorasını atınan inşallah. Batırbek şorasına atına. Devam ettiremiz. Mırındık atası Bayram Ağamızın şorası Jokey'den atınan devam ettiremiz.
жарасын, жарасын, шокей! Let's see. Shake that, shake. Don't let that fine girl pass you by. Shake, just follow the beat. Shake that, just follow the beat. Shake that, just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Get buzzed, get drunk, get crunk, get fucked up. Walk around, get in this group chat. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскатался как Джеки Чан. Кто-то такой красавчик, кто-то такой молодец. Мужиком должен стать мальчик, мужиком станет отец. Кто такой ути-пути, а ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем, вижу ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бигзат, но все зовут меня. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Я не Сундук Плот, но меня все знают как... Короче, века нас учит танцы. За ним охотятся папарацци. Когда он шутит, надо смеяться. Учит всех нас, как подняться. Ах, жрецов с пайсом, лучшая комбинация. Бега, это лучшая иллюстрация. Он разгадится. I'm a
Рахмет, сау болыңлар, саламат болыңлар, жақсы күндерде көрсек, тойларыңыз көп болсын ағайлар.